АҚШ-та өткен аралық, яғни парламенттік сайлауда республикалықтар сенатты бақылауға алды. Енді конгресстің екі палатасы да оппозицияның қарамағында. Сонымен қатар республикалықтар 36 штатта өткен губернаторлық сайлауда да жақсы нәтиже көрсеткен. Енді демократ президент Барак Обамаға өзінің саяси бастамаларына конгресстен қаржы алу оңай болмайды. Құрама штаттарда парламенттік сайлау екі президенттік сайлаудың ортасында өтетіндіктен аралық сайлау деп аталады. Халық алдында сенімін жоғалта бастаған демократтардың онда ойсырай жеңілетіндігі бұған дейінде жиі айтылғанда, сол болжам бүгін шындыққа айналып отыр. Америкалықтар көріп отыр, Вашингтондағы бүгінгі билік бізді үйде де сыртта да әлсіретіп жіберді. Бұл жерде әңгіме мен жайлы емес, халық ең маңызды міндеттерді жүктеуге сенбейтін үкімет турасында, жеке адамның қауіпсіздігі, шекараны қорғау, ардагерлерге сапалы әрі лайықты көмек көрсету. Қазіргі басшыларымыз осындай қарапайым ғана мәселелердің өзін шешуге қауқарсыз болып отыр.